Жума күні нас мұбарек олсын эфирде заман декабрінің 15-ші студияда София Бляева чалыша. Қырым абюсы бекерді керменжінің алы өйледі ағыр екемлерінің білдіргеніне көре. Арасыра бекер аға көзлеріні ача ләкен есіне әліда келмей. О реанимацияда екі күнден берлі бұлына сөйлеріні оны йоқламаға ебермейлер. Түневін геже бекерді керменжі СИЗО-дан ағыр алда реанимацияға ауыштырылған еді. Бұнда әвел адвокатлар аманаман бір афта девамында де керменжіні хастаханеге кечірмеге талап етеді. Зори берлері ісе керекли тіббі ярдым беріле деп қандырайды. Адвокатлар Ахметчет СИЗОсында дегерменжінің сағылғына зарар кетірілгені үшін инсан ақлары бойынша Европа мәхкемесіне шикеет еті жеклер. Бекер дегерменжі Қырым Татар Милли әрекетінің фуал іштіракчысы о бусене ноябір 20 үшінде дегер Қырым Татар фуалетчілері іле берабер ақсыз ерде пара талап етівде қабатланып яқаланды. Украина аккорчалайчыларым Қырымда бекерді керменжеге тиби ярдым бермесі меселесіне халқара севиеде қол тутмаға чағыралар. Корчалайчылар Европа бірлігі өлкелері, Америка бірлешкен девлетлері ве Канада лидерлеріне дегерменжі ве дегер тиби ярдымға мұқтач олған сияси мүмбіслерге мұстақыл екімлерінің еберілмесіне ярдым етмелері үшін мұраджат еттілер. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины и России отреагировать на данную ситуацию. Ялтаның Хизбут Тахрир давасының іштіракчілеріні Қырымдан Ростов-на-Дону шеріне бүгін ауыштыра жақылар. Анда оларының іші бақылмасы бекленілі. Белі олғаны кебе, Ялтада тұтылған 6 инсаны Ахметжеттен Ростовға Краснодардан кечіп алыбара жақылар. Кешкен сене февраль 11-інде ешғалчілер 4 қырымлыны, яғни Муслим Алиев, Энвер Бекиров, Вадим Серук ве Эмир Усейн Кукуны яқалады. Апрельнің 18-інде есе Арсен Джипар ве Рифат Алим тұтылдылар. Декабрінің башында оларға Незарет алтында бұлынма мүддетіні ярым ел кележек сене майысына қадар қоштылар. Бұ 6 инсаны ішғалчылер Русияда ясақ етілген Хизбут Тахрир тешкілятының векелер олғанында қабатлай. Ахметжеттегі ішғалчы мәкемесінде 2 сааттан соң 26 февраль давасы бақылажақ. Бүгін қалған екі мәбіслері сұрғуға далдырыла жақлар. Бұны адвокат Эдем Семидляев білдірді. 2014 сенесі февральның 26-сында Украина топырақ бүтінлігіне қол тұтып митингі өткерілген еді. О вақыт олары Русия тарафдарларынен чатышты. Ишғалчылер 26 февраль давасы бойынша тек Қырым татарларына мәккеме етті. У нас осталось допросить двоих подсудимых. Это Алия Асанова и Мустафу Дагерменджи. Сегодня, как бы, я думаю, все заседание посвятим этому. Они будут, ребята, давать показания о том, каким образом они участвовали, признают, не признают свою вину. Павло Грипнің жеза қараны бүгін Краснодар район мәхкемесі бақы жақтыр. Мәхкеме топлашуы кешенлері планларға көрем 4 күн әвел кешілежек. Русия қачырылған ве қанунсыз тұтылған Украин ватандашының бабасы Игорь Гриб Эминке мәхкеме күніні ауыштырылмасы ФСБ-ге айыттыр. Бұ ешчетіл дипломатлар мәхкемеге келіп, етіштірмесілінел деп япылды. 19 яшындаки Павло Грипна язынан сонында Русияның хызметлері Ақ Русияде яқалады ФСБ-генчіні терроризмде қабатлай. У нас немає реальної картини. Лікарів півтора місяця тому назад не пустили. Нової картини, я маю на увазі, обстежень ми не знаємо. Надії на те, що Павло змінить засіб утримання, практично нульові. Ну, тому що російська феміда, вона ще оціпилася в когось із таких політичних бачень, то вона, як правило, доводить справу до кінця, до судового позову.
Европа шурасы Русияге қаршы санкцияларыны да ярым елға девам етменге қарарға келді. Бұлі қарарына Европа шурасына навекел девлетлерінің елбашчылары қабыл етті. Бұның арфесінде Европа шурасының елбашчысы Дональд Туск декабрінің 14-15 күнлеріндеке саммитте Украина бойынша Минск аңлашмаларының бежерілмесі ве Русияге қаршы иқтисади санкцияларының ұзатылмасы меселелері бақылажақ деп білдірген еді. Кремльге қаршы Мали энергетик ве Мудафа йөнелішлерінде санкцияларына Европа шурасы да 2014 сенесі кірсетті. Украина президенті Петру Порошенко Фейсбук сайфесінде Европа шурасының векіл девлетлерінің елбасшыларына мінеддарлық білдірді. Гідна відповідь Москві за невиконання своїх зобов'язань та чіткий заклик до змін у політиці Кремля. Удячний канцлеру Меркель та президенту Макрону як партнерам у нормандському форматі, усім нашим друзям в ЄС за рішучу підтримку України та незламну єдність і солідарність перед агресором. Не був досягнутий достатній прогрес, аби скасувати санкції. Була єдина думка, що потрібно робити все можливе, аби просунути вперед мінський процес. Русия Крымына бұйық арби базасына чавырып, Украина еле сыңырында өз орду куветлеріні топламаға девам еті. Бұны Альянс кәтібі Йенс Столтенберг іштірагіне Украина НАТО комиссия топлашуында Александр Турчинов білдірді. Украинаның милли тілкесізлік ве Мудафа мұшурасының кәтібі айтқанына көре, шу себептен Украинаның сыңырларында джен тілкесізлігі ексілмей. Вже перезріла необхідність політичного рішення держав Альянсу про зняття штучних обмежень, надання Україні озброєння, у тому числі летального, для оснащення Збройних сил інших структур сектору безпеки і оборони. Екі українаскер яраланды, дайкысы дженкевер сақатлыққа ұғрады. Бойлелік ненатыуы алананда сонке күн кечті. Луганск тарафында Русия дженкеверлері миномет ве гранатометтан адеш ачтылар. Донецк тарафында есе Украин ноқталарыны душман танкы ұжуметті. Умумен дженкеверлер барышықны 24 кере бозғанлары беллідір. Менің бабам Қараман. Меджіліс Қырым Татар Ресурс Меркезі ве Қырым Бірдемлігі тешкіляті сиеси мәбісілерінің ғайып олған ве вефат еткенлерінің бабалары арасында инша ярышына илан еттілі. Ерке сөз бабасы ақында язмалы. Ижеді ішлеріні үш тілде, яны Қырым Татар, Украин ве Рус тілінде язмалы бұтын иншанлар тек Әл язма шекілінде қабыл әтілейдектір. Мерасимде іштірак әтмеге істегенлер өз ішлеріні январның 20-іне қадар қабыл әтебілелер. Қырым ресамы Ксения Симованының Яллыда Меллек адлы қум анимациясы Америкада өткерілген Palm Springs International Festival адлы фестивалінде ғалебе қазанды. Бұл фильм кечкен сене Қырымда Италия бестекері Джузеппе Морганте еле бірлікте чекілді. Фильм Ақдеңізде сүриелі қачақларының батқан қайғындан үш яшындаки суға бұғылған оғланға бағышланғандыр. Palm Springs International Festival Америка бірлешкен девлетлерде ең бұйық анимация фестивалядыр. Бұйыл жүри азаларының диққатына 100-ден зияде девлетлерден ішлер тәқдим етілді. 35 анимацион левха финалға чықты. Сатқа азыр олған бұл сонке мәліматымыз әдіне бетеке заман яйынны сат 12-де қачырманыз, атайырылы олыныз.